Сәлем, достар! Сендермен мен, Сәтен Қуаныш және мен, Дарын Ғалымжанұлы. Біз, яғни, бүгінгі ойында, мысалға, мынау Қуаныш кәдімгі мынандай машина болады, ал мен деген анау бот машиналар бар емес па, сондай чит кодты тауып алдық. Міне, мен ноутбукпен ойнаймын, ол Қуаныш өзі компьютермен ойнайды. Сөйтіп екеуміз, короче, сөйтіп жүретін боламыз, достар. Менде Kia. Ода қандай машина? Білмеймін енді қандай машина екенін, вообще маркасы, ештеңе жоқ қой. Бұныкі, достар, чит код. Қазір сенің қайсыған келе жатсың, сол машина болып аламын қазір. Не, міне, алдында келе жатырмын ғой. Сен светофордан өтіп кеттің бе? Иә, өтіп кеттім. Тұра тұр. Аудисің бе, Ауди? А? Аудисің бе? Иә, Аудимін. Қазір артына көрейін. Тұра тұршы, артыма қара. Ой, не істеп жүрсің, ей? Не істеп жүрсің, ей? О, светін жағып өшіп қойды. Ей, немен бипылдатасың, а? А так что мен мықтымын. Менің Ей, көпірге кеттік, көпірге. Жоқ, ой, мен тек қана қазір мен бұрылайын ба или түзу жүремін ба? Бұрыламын мен. Тоқтап қалайыншы ғой. Е, мен қызылды көрмей қалдым просто. Е, болды, болды, ашыламын. Артта қадап қой. О! Сен біреудің артына кіріп кеттің ғой, құтты болсын. Жоқ, Ой, қатты болсын. кірген жоқ. Ал кеттік. Бұрыламыз. Басың түсіп қалған жоқ па, ё-моё. Қуаныш, не, е, е, соғасың, е, не істейсің? Қуаныш бір мықты не клавиатура сатып алды, онікі дауыс шықпайды, достар. Бірақ кейбірінде келе жасайтын, білмеймін енді, нормально. Ей, басың ғой. Сен неғып ақырын жүресің? Максимальный скорость мен де. Максимальный скорость? Не дегенмен. Е, анан көрсе, анан көрсе, анан көрсе, тебіне көрсе. Әдемі, иә. Күшті. Мен бұрыламын. Е, не істедің, е? Соқтың ғой артынан, е-мое. Е, арттан біреу ұрып кетті ғой мен. Е, күшті, нормально жүрмейсің ба? Сен ғой резко тормоз басып Тұра тұр, қойған. мен нені О, кеттім. Қызылдан өтіп бара жатсың ғой, рахаттан, біз де өтіп кетейік былай. Е, жүрсейші. Не істеп жүрсің, е? Өтші тез. Болды, давай, кетіп бара жатырмын. Ей, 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 қасымда кетіп бара жатсың, е? Өтші. Соғыстың ғой, нормально жүрмейсің. А! Е, не істедің, е? Ей, мынау бассың ғой. Ей, сен бассың ғой. Давай, қаш, қаш, қаш. Не? Е, соғыстың ғой. Тротуарға шығып кетейін деп Көрдің қалдым. бе? Мен қатты Ей, не болды, массың ба? Ей, массың ба, ей? Қадалдым мен. Көрдің бе, так что мен қатты жүремін. Е, не істеймін, болды, тұрып қалдым енді. Басқа машинаға ауысайын. Тоқтай, мен де ауыстырамын қазір машинамды, иә? Давай. Қазір, достар, мен машинамды. Ей, А, болды. қазір, достар, мен қазір машинамды ауыстырған соң бірақ кездесеміз. Мен, достар, мен осындай крутой қымбат машина алдым. Бизнесмендер, әкімдер мінетін. Даже Назарбаев мінетін жоқ осындай. Еще оның арты ашылады, достар. Сосын үсті ашылады. Ана Қазір қараңыздар, міне, мынаны басамын. Көріңіздер, міне. Багажын ашамын. Үй, сен қайдасың? Қазір мен сені... Ей, міне, өтіп кеттім мен. Қайда? Тоқта. Болды, басқа машинаға ауыстым мен. Тұрсың ба, міне? Білмеймін, ешкім менің қасыма келген жоқ. Е, біреу шықты. Е, мынау сенсің ғой? Е. Е, мен жасыл машинадан Жынды машина алып алдың ба? Е, бой. Е, жазылсың ба, е, не? Правиланы бұзып кетсің ғой. Е, Е, жаман кіріпті ғой, анау сенің артың. Иә, Кішкене таш Светофорға ақырын тоқтасай. Еще білесің бе, полосадан шығып кеттім ғой мен. Мә. Ей, не мә шал былай тоқтайын ба саған? Енді не істейсің ол? Мен бір. Есігін ашып қоясың. Жүрсей! Мен қызыл қан ішеді бар ғой. О, Жасыл кетті. жан болып кеттім. Ускорение, ускорение, ускорение. Осы ма 20 ма? 30 ба ускорение? Ускорение. Аэропортқа барамыз, ә? Жоқ, білмеймін мен енді. Аэропортқа барамыз да, менің артымнан жүре берсейші. Чуть-чуть. О, көпірге кеттік, е? Е? Иә, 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 көпірге кіремін. Әдейі осы неге полосаға шығамын. Сен бро, акасысың бро. Е, соқты ғой. Қазір соқташы. Немене пробка болып жатыр, көріп көрші. Тоқтай, мен алғысын дүріп кетіп алайын. Көрші, алда бір пробка болып жатқан сияқты что-то. Сен жоғалып кетпейсің ба? Жоқ, жоқ, жоғалмаймын ғой. Қара, билеп отыр. Е, не істеп е? Артын көтеріп алып, көтеріп. Е, ұштың ғой, е, сен, е? Не, қазір алдына шығайын, е? Ема, қасымнан оқ болып шығып кеттің ғой. Фук. Ей, не болып кеттің? Мына жерге түскім келіп тұр ау. Мен осы полосада жүрер едім. Сен түсіп кеттің ба? Е, түстім. Е, қасымнан өттің ғой. Бастың ғой. Көрдің ба, қанша келе жатқанымды? Мен уже шығып кеттім. Шығып кеттің ба? Е, мен күтсейші. Авария болды ме? Ема, не істедің, не? Че, авария болды? Біреуін арта кіріп кеттім ғой. Е. Встречка шығып кетті ана. Мен сені көріп тұрмын ғой, не істеп тұрсың? Сен қайдасың? Жоқ, алыстан көріп тұрмын мен сені. Мен келе жатырмын. Тез кеші. Басқа машина ауысып кетті. Ренжіме, иә? Е, менің машинам қайда? А, міне екен ғой. Таппай қалдың ба машинаны? Мен басқа машинаға ауысып кеттім ғой, ренжіме. Қайдасың? Басқа машинаға ауысып кеттім деймін. Енді қай машина? Е! Мен сені әлі көріп. Енді, енді, е, не істеп жатсың, е? Тебеймін. Че, машинаң күшті ма? Арты алдына ұқсайды, е? Болсайшы, е, не істеп жүрсің? Е, шықпа менің машинамның үстіне. Қазір мен жөндеп алайын машинамды. Шиш бұл. Ема басады екенсің. Мен де атақ что қатып жүремін. Өтіп кетші. Өтіп кетші. Келе жатырмын ғой. Өтіп кетші. Сен мақау неғып тұрсың, а? Тоқтап тұрмын ғой, білесің ба сен? Ай! Айттым ғой, тоқтап тұрмын деп. Черт. Одан да мен басқа машинаға ауысайын, құрсын. Иә, Мен вообще жүрмей. Бұзып қалған ба анау? Жоқ ой, қарашы. Мен бар емес па? Не бар емес па? Мысалға, газды басып жатырмын, и сосын анау арсы алды тоқтап мен қазір мен басқа машинаға ауысып алайын. And home. Үй, дәл қасында шыққан ғой, прикинь, ой. Жоқ, сен емессің ба? Kia, ой, Kia деп қойып. Жаңа Назарбаевский. Bentley деп жүрсің ғой, Bentley. Жүрші! Сен соғысып қалғансың ғой. Соғыспаған, просто тақалып тұрмын. Тақалып тұрмын. Лучше тағы да басқа машина алсаң, сен түзу жүре бер. Ой, саған бір машина жарамайды екен тегі бар. Маған соғыстың ғой. Мен қызылмын ғой. Не істеп кеттің? Қоймашы, мен ешкімге соғысқан жоқ. Е, маған қызылға соғыстың ғой. Жарайды, болды, ауысам. Қазір ауысам мен. Мен болды, ауыстым. Мен қазір оңға бұрылайын деп жатырмын. Аха. Е, немене мына? Е, е, сен жетіп алсың ғой, не істепсің, е? Не істеп қасында, а, бала? Ой, бала дейді. Ускорение, ускорение. Ей, не істеп жүрсің? Драйв етіп жатыр. Соғасың мен. Ей, қайда? Просто енді білесің ба, мен джип емеспін ғой, ойнайтын. Тыңк. Тартпайды ғой мына машина. Блин. Жүрші тез. Е, мен іштен қоятынға қойып алайыншы. Іштен неге? Ванна бастым, болды. Е, машина күшті. Салон әдемі екен. Телевизор бар ма? Жоқ, телевизор жоқ. Сенде что, бар ма телевизор? Телевизор бар менде. Телевизор ма или монитор ма? Телевизор бар. Үлкен ма, кішкентай? Нормально. Е, мына что за пробка? Мә, қызылға кеткенсің ғой. Ей, не істедің, ей? Бұрып кеттік қой. Е, багажың ашылып кетті ғой, не істеп жүрсің, ей? О, тупой, ағашқа да қол. Е, мынаусы ма? Жоқ, мен жаңа қазақ. Қазір Ауысшы, ауысайын, иә, ауысшы. Ауысайын. And home. Е, болды, ауыстым. Бір қап-қара Citroen бе, сондай бір машина. Білмеймін. Спокойно келе жатырмын. Сен қайда екенін білмеймін. Е, мынаусы ма? Е, мен басқа машинаға ауыстым, қап-қара ғой. О, Мерске ауыстым, о. Қасымнан шыққан ғой. Болды, енді осы машинада көбірек болайын, иә? Иә. Соғыспай нормально жүр. Так что, ё-моё. Самолет. О, бір адам өтіп бара жатыр. Соғысасың, не болды? Соғысып тұр қойдық. Сенде чиқылдап жатыр ма? Дың деп. Иә, тақылсы сондай ғой. Иә, сол. Менде де сондай ғой. Мен білесің ба, қанша рет машинаның артына кіріп кеткенімді? Қатты айдаймын деймін да, артына кіріп кете беремін қайта қайта. Не істедің, қақырдадың? Ускорение болса ғой. Резко жүріп кететін болсаң, не, мына Q дегенді басасың, и сосын несе кетеді, жүріп кетеді. Газ бассаң, резко жүреді. Орнынан пук, жұлып өте алады. Қасынан джип сияқты өтейін ба? Мына қарай биіктетіп алдым, джип сияқты. Е, Ауди қойшы, Ауди. А? Дерзкий көрінеді екен Ауди. Ауди Ауди ма? қойшы. Қазір, қазір, қазір. Бұл емес, бұл емес. Сен мен қасымда тұршы. Артында тұрмын, тұр. Жоқ, тұра тұр, мен қазір ауыстырып алайын, басқа аудиоға. Марка етіп тұрамын, е? Иә. Мхм. Жоқ, қара. Е, мына не мынау? Мына. Тұра тұр, аудио деп. Тұра тұршы, баспай тұра тұрсың. Ауди деп жазайын. А, У, Т, И. болды. Enter. И, Х, Х. Енді сен істей бер. Қос сен. Ана неңді. Қостың ба? Нені? А, марка етейін ба? Оңай емес. О, болды, болды, болды. Көрдім, көрдім, көрдім. Қызыл жанып тұр, иә, сенде уже? Иә, а, енді самолет. Ой, самолет өтіп. Қай жерде болсаң да, бәрі де самолет өтеді ғой. Иә, иә. Е, немене, артында бір нәрсе шығып жатыр ғой? А, багажында жатсың ба? Иә, багажникте ашып жатыр. Е, мен болды, аласа қыламын. Е, тұра тұршы. Сен не істейші, короче? Қорықпашы. А, болды, жүрдім мен. Просто пробка. Ей, жүрме, а, енді тұр екен ғой бәсе. Кешір, брат. Мерс. Е, Асын биіктетейін ба? Аласа Е, қылайын. билеп жатсың ғой сен, а. Асың деген. Аласа қылайын ба? А? Аласа қылайын ба, биік қылайын ба? Е, білмеймін өзім. Биік қылайын. Е, мынау мерсің қасыма ұшып өтті ғой. Мерсқа келер болса не ол? Қасыңда волк кетіп өтіп кетті. Аударып кетейін деп қалдым ғой. Е, базар. Тормоз басып келе жатырмын ғой мен. Е, немене жүрсің, ә? Өтші тез. Қазір өтемін, болды. Немене, мен жүріп кетсем, сразу жүріп кете бересің. Енді артымдағы мерс кіріп кетпесін деймін. Не істеп жатсың, е, қайда айтасың? Мә саған. Қазір көрсетемін мен саған, не? Ей, не істедің, е? О, артым көтеріп кетті ғой. А, қаш. О, жүрсің. Тоқтаққа. Солай ма? Е-мое. Немене айналып үстіне шыр көбелек. Көбелек десе көбелексің. Неғып тұрсың не? Тормоз. Тормоз екенсің. Кетіп қалдым. Может, светофорда тұрсың. Кетіп қалдым деймін, точно айтамын. Ей, аударылам. Мен кетіп қалдым давным-давно мен. Мына неде тұрмын ғой, сенің қасынан қайтадан шығарайын иә басқа. Жоқ, шығарма. Қазір қасынан шығарамын. О, болды. Е, менің алдымнан шық. Е, немене қалай тұрсың? Все, болды, алдыма тұрмын ғой. Соғып тастаймын. Ей! Кетіп қалдым. Топас. Мен сол Алдым жоқ қой мені. Иә, сен менің артымда келіп, сен менің артымда мерске жүріп тұрсың ба? Е. Ой, ой. Ала салайыншы астын. Әйтпесе дадай шығып кетті. Достар, екеуміз де біз Алматыда тұрамыз, сосын подписаться деген қызыл кнопканы басып, сондай сондайларын, короче, істеңіздер. Подписаться етіп, лайк басып, комментарий жазып, Деп ұшып баратсың, е? короче, қасынан колокольчик шығады. Сол колокольчикті басасыздар и сіздерден не келеді? И басасызшы, сіздерден сіздерге не келеді? Қуаныштан керемет осындай бір видео шықты деп сондай хабарлама келеді сіздерге. Неғып тұр ана алдындағы? Білмеймін. Ей, бір обгон жасайын деп жатсаң, сен уже үйреніп қалдың ғой. Немене алдында тұрсың? Мә. Өтіп кетейін. О, мен встречкада жүре беремін, ә? Иә ме? Мен встречкада жүре беремін, ә? Ей, ұшып баратсың ғой, сен не жаналық қоямын. Е, соғасың, болды қой. Мә, е, мынау спортивный машина тұр, мына жынды. Соған алшы тез. Тура алдынан пайда болады. Жынды машина тұр. Аты қандай еді бұның? А, Фенди. Қайдағы Фенди? Білмеймін. Жүр, жоқ, дұрыс алдында көрген мен. Фен. Д. Болды. Enter. Енді. А, мен кетіп бардым. Тұра тұр, тұра тұр. Мен сен қасынан ешқайсысын көріп тұрған жоқпын мен. Бәрін бар шықтым, бірақ сенің қасынан ешқайсысы шыққан жоқ. Қазір, қазір, қазір. А, болды. Ей, не істеп тұрсың алдында? Встречный, да? Қой, болмайды, құрсын. Е, не істедің? Достар, осымен видео аяқталды. Достар, келесі бөлімін шықсын десеңіздер, осы видеоға какой-то бір 20 болмаса 40 лайк жинап тастайық. Содан кейін біз келесі бөлімін шығаратын боламыз. Сіздермен бірге болған Дарын Қамжанұлы және де каналдың бастығы Сәкен Қуаныш. Иә, Сәкен Қуаныш. Сау болыңыздар, достар.